Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – жарық және камералар. Мақсаты – жарықты және камераларды қарастыру. Сахна сәулесі дұрыс бапталмаған және түсіру камерасы сәтті жинақталмаған жағдайда модельдеу техникасын виртуозды қолдану мен материалдарды құрғанда текстуралар мен түстерді жақсы қолдану, нағыз шындықтағы бейнелерді алуға мүмкіндік бере алмайды. 3D Max-тың кез келген сахнасының қызметтік типтерінің екі негізгі объектісі жарық көздері мен камералар бөлшектеп баптау мен өңдеуді қажет етеді. Әдетте олармен жұмыс алғашқы геометриялық объектіні құрғаннан кейін бірден басталады. Бірақ параметрлерді нақтылап орнату кейінірек материалдарды баптау кезінде жүргізілгені дұрыс. Түрлік терезелердегі үш өлшемді сахна объектілерін перспектива түрінен басқа қарастырғанда олардың барлығы мүмкін емес және сахнаны шындықты талап ететін визуалдауға жарамайды. Бұл есепті шешу үшін арнайы қызметтік объектілер бар. Түсіру камералары немесе жай ғана камералар. Макс ортасында камераның екі түрі қолданылады. Бағытталған камера және бос камера, немесе еркін камера деп айтамыз. Түсіру камерасының екінші типі көп жағдай үшін ыңғайсыз болғандықтан бірінші жағдайға тоқталып, тереңірек қарастырайық. Бағытталған камера құрылысы бойынша бағытталған прожектор типті жарық көзіне жақын объектіні береді. Бұл терезеде кинокамераларды көк түсті бейне түрінде көрсететін камера объективінің нүктесі және бақылаушының көзқарасының сәулесі барлық уақытта да бағытталған таргет нүктесі, яғни көк кубикпен салынады. Бағытталған камера құрылысы бойынша бағытталған прожектор типті жарық көзіне жақын объектіні береді. Камера баптауының негізгі параметрлерін қарастырайық. Ол үшін құру панеліне көшеміз және камералар түймесімен түсіру камералар типінің бүктемесін ашамыз. Әрі қарай бағытталған түймесіне басу керек, сонда баптаудың барлық қажет құралдарынан тұратын параметрлер бүктемесі ашылады. Камераны құрудағы тұтынушы әрекеті бағытталған және еркін типтеріндегі жарықтандырушылардық сияқты, сондықтан бірден таңдалған мүктеме құрамын жүктеуге кірсейік. Жарықтандыруды классикалық құру әдісі үшін жарық көздерінің келесі стандартты типтері бар. Омни – жан-жақты бағытталған таргет спот, бағытталған прожектор, фри спот – еркін прожектор, таргет дирек. Мақсатты бағытталған Free Direct, еркін бағытталған Skylight, аспан тәрізді Emeraria Omni және Emeraria Sport. Сахнан жарықтандыру және орналастыру үш өлшемді жобаны құрғандағы маңызды кезеңдердің бірі болып табылады. Үш өлшемді сахнада жарықты құрғанда келесі әдістер қолданылады. Классикалық әдіс, трассалық сәуле әдісі, сәуле шығарғыштық әдісі, фотондық карталар әдісі, объектілі жарықтандыру әдісі. Көлеңкелер үш өлшемді сахнаны модельдегенде маңызды элементтер болып табылады. 3D Max-та көлеңкелер құрудың келесі түрлері бар. Көлеңкелер картасы, трассерленетін көлеңкелер, жақсартылған трассерленетін көлеңкелер, созылған көлеңкелер. Көлеңке типін орнату үшін General Parameters бүктемесінің Shadows тобында жоғалып тұратын тізімнен көлеңке типі таңдалады. Көлеңкелерді бейнелеу үшін General Parameters бүктемесінің Shadows тобында 10 жалаушасын қосу керек. Көлеңке карталарын баптау үшін Shadow Map Params
бүктемесіндегі параметрлер қолданылады. Көлеңкенің жылжыту пиаста, көлеңке картасының рұқсат ету өлшемі сайызда, ал алынатын көлеңке дәлдігі сэмпл ранжде, көлеңке картасының абсолютті жылжуы абсолют мэп бейсте орындалады. Трассерленетін көлеңкелерді баптау. Бұл типті таңдаған кезде Ray Traced Shadow Params бүктемесі белсенді болады. Негізгі параметрлерге мыналар жатады. Көлеңкені объектіден Ray Base-ға жылжыту. Трассерленетін сәулелердің көріну жылдамдығы Max Quadrant Ray Depth-та 1-ден 10-ға дейін болады. Жақсартылған трассерленетін көлеңкелерді баптау. Типін таңдағанда Ray Traced Params бүктемесі белсенді болады. Негізгі параметрлерге мыналар жатады. Көлеңкелердің тұтастығы Shadow Integrity, көлеңкелер сапасы Shadow Quality, көлеңкелер шырату Shadow Spray, көлеңкелердің шулануы Jitter Amount. Созылған көлеңкелерді баптау. Бұл типті таңдағанда Array Shadow бүктемесі белсенді болады. Кейбір параметрлер алдыңғы типпен бірдей болады. Өзгеше болатын параметрлер жоғалып тұратын дізімнің Basic Options тобында жарық көзінің формасы Sample, Rectangular Light, Disk Light, Box Light, Sphere Light таңдалады. Таңдалған форма үшін Array Light Dimensions тобында өлшемдері беріледі. Ұзындығы Length-те, ені Wide-ста, биіктігі Height-та. Көлеңке параметрлерін жалпы баптау, көлеңкенің түсі, тығыздығы және басқа параметрлерін баптау, Share Parameters бүктемесінде орындалады. Объектінің өзіндегі көлеңкені өшіру. Жарықтандырғанда объектілер көлеңкелерін алып тастайды, бірақ кейбір объектілер үшін олардың бейнеленуін өшіруге болады. Ол үшін көлеңкесін алып тастау керек объектіні ерекшелеңіз. Бұл объекті үшін контекстік менюді шақырыңыз және Properties менюін таңдаңыз. Нәтижесінде пайда болатын Object Properties диалогтық терезесінен Cast Shadows жалаушасын сөндіріңіз. Ал объектіге басқа объектілерден көлеңке түспес үшін Resave Shadows жалаушасын өшіріңіз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.